Күндіз Иман түнде Иван. Бұл біздің әншіме. Сеймо атымен танымал қазақстандық жарқын орындаушы рэпер блогер Мөлдір өзінің желідегі оқырмандарын таңғалдырды. Бұған дейін дене бітімі анық көрінетін ашық көйлектермен көзге түскен сылқым, енді орамал тартып мешіттің жанында түскен суреттермен бөлісті. Естеріңізде болса, бұға дейін қомақты сомаға орамал тартқан танымал қыздардың бары анықталған еді. Міне мысалы 1 миллионнан астам жазылушы аудиториясы бар Рамина Тайбова. Ал бұл 3 миллионға жуық жазылушысы бар Кәмшат Жолдыбаева. 500 мыңнан астам жазылушысы бар Бота Болабекова. Танымал әнші Мөлдір Әуелбекова да хиджаб кие бастады. Оның аудиториясы 3 миллионнан асады. Олардың барлығы хиджаб киюді салыстырмалы түрде жақында және салыстырмалы түрде бір уақытта кие бастағанын айта кеткен жөн. Қыздар ақша үшін хиджаб киеді деуге болмайды. Дегенмен тенденцияның өзі үрей туғызады. Қазақстанда хиджабты насихаттау шынымен де біреуге тиімді бе? Әлеуметтік желіде Қазақстан мұсылмандары хиджаб кию керек пе, әлде оның бәрі шетелден келді ме деген даулар сейілмейді. Мәселен, тележүргізуші Динара Сәджан қазақтың дәстүрлі ислам дінін жақтайтынын айтты. Біздің өз мәдениетіміз бен дәстүріміз бар. Болашақ ұрпаққа жеткізуіміз керек төл тарихымыз. Бірер 10 жылдықтар тіпті жылдардан кейін біздің қазақ әйелдері қара хиджаб киетін болса ше. Біздің қалағанымыз осы ма? Мен бұл сұрақты неге көтеріп отырмын? Өйткені блогерлерден хабарландыру үшін ақша ұсынылған және сомалар айтарлықтай үлкен екенін естідім. Бұл мені қорқытады, деп атап өтті Динара Сәджан. Ал сіз бұл туралы не деп ойлайсыз? Комментарийда өз ойларыңызды жазып кетіңіздер.